Ал, достар, мінекей, Черри автокөлігінде біздің оқушымыз Мадукош кетіп бара жатыр. Мына жақтағы машиналар қарап тұр, олар тоқтады. Сәттілік тілеп қойыңыздар. Жалғыз өзін разворотқа жіберіп жатырмын. Менімен тренировать етті 1040 рет, сонымен өзі кетті, Аллаға шүкір. Қазір екі круг жасайды да келеді, құдай қаласа, самостоятельно. Бұл біз уверенность беру үшін жасаймыз. Бұны өздеріңіз қайталап жүрмеңіздер, Ерболдың оқырманы болмасаңыз, Ерболдың оқушысы болмасаңыз. Өйткені самостоятельно бұлай кез келген оқушыны қазақша бет әлбат жібере салуға болмайды. Қазақша айтқанда, бет әлбат жіберуге болмайды. Оны міндетті түрде жақсылап дайындап, көрсетіп, анық қанығын жеткізіп, сосын барып жіберу керек, оқушыға сенімді болған кезде ғана. Бұл кісі өз автокөлігінде, машинасында страховой полисі бар, қалтасында правасы бар. Сол себептен «неғып учебный машинамен жалғыз өзі кетіп қалды» деген комментарийлер жазбауларыңызды сұраймыз. Күндерің жақсылық пен сәттілікке толы болсын. Мә, жаз шыққан сезіліп жатыр, достар, көрдіңіздер ма? Аяқта шлепка, кайфовать етіп жүрік қой.